Жаңа 2021 жылға қойылған мақсаттар туралы әкім Дмитрий Горьковой айтып берді. Риддердің әлеуметтік экономикалық дамуы қандай болады? Және қалалық билік бірінші кезекте неге назар аударатын болады? Начато строительство 60-квартирного дома. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша 60 пәтерлі үйдің құрылысы басталды. Және облыс әкімінің қолдауымен 600 орынды мектептің құрылысы басталды. Бұл тәуелсіздік жылдарында Риддер қаласында салынып жатқан ең бірінші мектеп. Қала үшін бұл өте маңызды оқиға. Өйткені барлық мектептер кеңес заманында салынған. Сондықтан бұл мектептің құрылысы жаңашылдық әрі өте маңызды. Мы планируем по поручению... Келесі жылы біз көп балалы отбасыларға баспана салу бағдарламасына қатысуды жоспарлап отырмыз. Келесі жылы электр таратқыш және су өткізетін желілердің құрылысын жүргізбекпіз. Және Ботаника ауданында жер телімі бөлінген. Онда нақты көп балаларға үйлерді бюджет қаржысы есебінен тұрғызуды жоспарлап отырмыз. Мы большое внимание хотим в последующем уделить. Алдағы уақытта үлкен назарды қаланың жолдарына, жарықтандырылуына аударамыз. Және де қаланы ақылды қала ету мақсатында бейне бақылау камераларын орнатуды көздейміз. Машины заказаны, мы стоим в квоте. Мерекеден кейін облыс біздің қалаға 6 жедел жәрдем көліктерін уәде етіп отыр. Қалада қазір 5 жедел жәрдем көлігі қызмет етеді. Егер тағы 6 көлік беретін болса, жеткілікті болады деп ойлаймын. В городе Риддер большой огромный потенциал развития. Риддер қаласында туризмді дамыту үшін мол потенциал бар. Сол себепті электр таратқыш желілерін өткізу осы туризмді келешекте дамытуға мүмкіндік береді. Келесі жылы осы жобаны жалғастыратын боламыз. Және туризм дамытуға инвестицияларын салатын инвесторларды жұмылдыра бастаймыз. Самое главное, все те, Ең бастысы, барлық қойылған мақсаттар қала тұрғындарының әл-ауқатын жақсартуға бағытталады. Амбициялар көп, мақсаттар көп, бастаған бастамалар, жобалар бар. Енді соларды жүзеге асырып, қаланы тазарақ, жақсырақ етеміз. Қала тұрғындарынан сұрайтыным, қаланы көркейту үшін екі жақтап бірігіп атсалысайық. Тек сол кезде нәтижеге жетуге болады. Қала үшін, қала игілігі үшін үнемі бірлесіп іс атқарайық. Тағы да мерекелеріңізбен.